Міне алтын күзбен бірге жаңа оқу жылда басталып кетті. Мектептер өз шәкірттеріне есіктерін айқара ашып, алғашы қоңырау да сыңғырлап үлгерді. Алматы қалалық білім басқармасының мәліметіне сай, биыл қала бойынша 23 мың бала алғаш рет мектеп табалдырығын аттады. 232 білім мекемесі жедел жылдамдықтағы ғаламтор жүйесіне қосылған. Сондай-ақ мүмкіндігі шектеулі 110 баланың отбасы тегін ғаламтор мен арнаулы техникамен тегін қамтамасыз етілді. Дана халқымыз оқу білім азығы, білім өмір қазығы деп бекер айтпаса керек. Білім бұл өнегелі өмірдің, үлкен болашақтың бірден бір шарты. Шәкіртті сауатты көзі ашық болумен қатар рухани құндылықтар мен ұлттық сана сезімді құрметтеуі тиіс. Ендеше біз нені құрметтейміз? Біз ата бабамызды құрметтейміз. Тілімізді. Енді біз тілімізді құрметтейміз. Тіл туралы айта кетсек, сонау 5-6 ғасырлардан бастап біздің тіліміз өркендеп гүлденіп келе жатыр. Сол замандарда біздің қауымдарымыз айғақтайды. Сондықтан біздің тілімізді білгендіріп өркендеткен адамдар туралы айтсам болады ма, Ханим? Болады. Ендеше қазақ тілі әйтеке, төге, қазбек сынды керемет шешендердің Мұхтар Әуезов, Абай, Жамал, Ахмет Байтұрсынов, тағы да басқа ақындардың тілі болған. Қазақтың жоғын жоқтап өткен Шоқан Уәлихановпен Тұрар Рысқұловтың тілі болған. Мен туған тілім туралы өлең тыңдасам деймін. Туған тілім туралы өлең дайындаған бізге Асан деген оқушы бар еді. Туған тілім бабам тілі, өз тілім. Туған тілім анам тілі, өз тілім. Туған тілім адам тілі, өз тілім. Туған тілім адам тілі, өз тілім. Туған тілде сыры терең жаным бар. Туған тілде әнім менен сәнім бар. Туған тілім тіл болуда қалса егер, жүрегімді суырбақ алыңдар. Қандай керемет ұрсақ? Аслан, жарайсың. Енді балалар, мен сендерге бір-екі сұрақ қойсам қалай қарайсыңдар? Қойыңыз. Туған тілім, бабам тілім, өз тілім дегенді қалай түсіндіңдер? Кәнеке балалар, сендер бұны бірінші сыныпта бері білесіңдер. Дәния, біздің ақындарымыз, билеріміз қазақ тілде сөйлеген. Олар біздің қазақ тілімізді ұрпақтан ұрпаққа жеткізіп, құрметтеген. Дұрыс айтасың. Туған тілім, анам тілім, өз тілім дегенді қалай түсінесіңдер? Бұны білесіңдер. Адам қайда тілсе, сол оның ана тілі болады. Біз қазақ тілінде сөйлейміз, сол үшін біздің ана тіліміз қазақ тілі болады. Дұрыс айтасың. Мысалы, біздің анамыз қай тілде сөйлесе де, біз де сол тілде сөйлейміз. Мысалы, орысша болсын, қазақша болсын, біз де сол тілде сөйлейміз. Қандай керемет болды? Балалар, сендер тілдеріңді, ата-аналарыңды құрметтейді екендеріне менің көзім жетті. Балалар, сендерге рахмет, мен қайту керекпін. Сау болыңыз, Хани. Қақпаны ашыңдар. Хани, қақпа ашылмайды. Сендер мені кім екенімді білмейсіңдер ау жұмасын. Хани, сізге хат келді ғой деп. Яғни дұрыс айтқан, сізге хат келді. Хатты мен оқимын ба, әлде сіз оқисыз ба? Мен өзім оқи салайын. О, Хани, бұл хатты сізге данышпан ата жіберіп отыр. Төмендегі жағдайларды балалар естен шығармауы керек екенін айтуымыз керек. Отанымыздың жақсы азаматты болу үшін адам деген атқа лайықты өмір сүру керек. Өсіп келе жатқан шәкірттер өзін өзі танып, жүрек жолы мен іс жүзінде пайдалану білуі қажет. Бізді басқа адамдармен өзара сыйластық, сүйіспеншілік, түсінушілікпен қарым-қатынас жасай білу ізгілікке жеткізеді. Өз отанымызды, жерімізді, табиғатымызды, мектебімізді, сыныптас достарымызды, ата-анамызды, аға бауырларымызды, ұстаздарды, қарт кісілерді құрметтеп жүруді ұмытпайық. Сонымен қатар өзімізден кішілерге ізеттілік, сыйластықпен қарау қажет. Үлкен адам болғанда құрметті, қадірлі, сыйлы адам болайық.
осы қасиеттерді адал таза жүрекпен орындайын. Бұл сөз мені шынмен де ойландырды. Мен негізінде өзім еліме қатал болған едім. Енді мен өзім елімді құрметтей білейін. Ал жақсы, мен кетейін. Сау болсын. Бұл ашыды. Балалар, енді көрдіңіз бе? Қарамайсыңдар, қане, нені қылды? Сендер оны оқыған сөзін білесің сөйлемдер ма? Ал ендеше өзіңде кімді болсын, нені болсын құрметтей білгенде. Ең бастысы халықты және ата-аналарды құрметтесеңдер болғаны. Осыдан 12 жыл бұрын мөлімдер мағдарламасына енгізілген өзіңізді тану пәні мектептермен қатар балабақшаларда да оқытылады. Бүлдіршіндер жаман мен жақсыны айырып, ұқыптылық пен татулыққа, мейірімділікке үйренеді. Мектеп жасына дейінгі бала рухани адамгершілік тәрбиені бойына тез сіңіреді. Бала өседі, өскен сайын оның ойы да өзгермейді ме? Әрине, осы тұрғыда балабақшаның педагогтары бала бойына рухани адамгершілік тәрбиені берудің бірінші сатысын игерді деп айта аламын. Себебі біздер ең алғашқы рет осыдан 10 жыл астам уақыт бұрын бастадық бұл пәнді. Қазіргі таңда бұл пән жалғастырылуда. Әрине, бұл өзін-өзі тану пәні өте қажет, өйткені ол баланың жүрегінің түбінде қандай ой жатыр, қандай сыр жатыр. Соның бәрін шертіп, соның бәрін біздер тәрбиешілер, педагогтар бала бойына сіңірттіруіміз керек. Сонда бала өзінің ойын ашық айталады. Өйткені қазіргі заманға қарағанда зорлық-зомбылық көп, қиянат жасайды бір-біріне. Сол тәрбиенің бәрін біздер өзіміздің асыл құндылықтарымызды балалардың бойына сіңірте отырып тәрбиелейміз. Әрине бала бұл пәнді оқығаны білінеді. Себебі үйіне келгенде бала ата-анасын тәрбиелей бастайды бұл пәнде. Өтірік айтпауға, жақсылық жасауға, ол анасы, ата-анасы баласын алдамауға. Бұның өзі де біз осы өзін-өзі тану пәнінің көмегі деп ойлаймын. Қайырлы таң менің кішкентай ғана достарым. Мен сіздерді бүгін көргеніме өте қуаныштымын. Балалар, біздер өзін-өзі тану сабағының көптеген жақсы қасиеттерді үйрендік, иә? Айналаға жақсы қарым-қатынас жасау, бізді айналада қоршаған ортаға, адамдарға, жан-жануарларға бәріне жақсылықпен, сүйіспеншілікпен қарау дегендік. Солай ма? Иә. Балалар, біздер қазір өзімді тану деген өлеңді барлығымыз айтып көрейікші. Есімізде ғой, иә? Қане. Мен айтайын, менің кейін қайталап отырулығыңыз ғой. Жақсы болу өзіңнен. Жақсы болу өзіңнен. Жаман болу өзіңнен. Жаман болу өзіңнен. Өзіңді өзің аяда. Өзіңді өзің аяда. Өзіңнен үйрен, өзіңнен. Өзіңнен үйрен, өзіңнен. Жамандан көрсең біреуге. Мен қандаймын деп ойла. Мен қандаймын деп ойла. Өзіңді өзің қолың ал. Өзіңді өзің қолың ал. Өзіңсің ақыл айнасы. Өзіңсің ақыл айнасы. Тиеді саған мәні бар. Тиеді саған мәні бар. Өзіңді тану пайдасы. Өзіңді тану пайдасы. Балалар, бұл өлеңде жақсы болу, жаман болу туралы айтылған, солай ма? Yeah. Балалар, жақсы, жаман болу, өзіңе байланысты дегенді қалай түсінесіңдер? Әлмұхаммед, айта ғойшы. Табиғатқа қамқор болуымыз керек. Қорғауымыз керек. Ал сен өзіңді жақсы баламын деп ойлайсың ба? Иә. Yeah. Мен өзім жақсы баламын. Ал Данияр, сен айта ғойшы, сен қандай баласың? Жақсы баламын. Ал жақсы бала болған жақсы ма? Әлде жаман бала болған ұнайды ма? Жақсы. Мен достармен үнемі тату ойнаймын. Ата-анамды тыңдаймын. Оқыпты боламын. Біз әрқашан жақсы бала болуымыз керек. Біз жақсы бала болғанда ғана біздің айналамыздағы барлық әлем бізге тек өз жақсылығын аямай төге түседі. Солай ма? Жарайды. Енді қазір барлығымыз орнымыздан тұрып, өлең жолдарымен серігі тусатын жасайық, иә? Мынау менің басым. Осыдан осы бәрін басқарады. Осы бәрін басқарады. Мынау менің жүрегім. Осыдан бәрі басталады. Мынау менің жүрегім. Осыдан бәрі басталады. Мынау менің оң қолым. Мынау менің оң қолым.
Мынау менің сол қолым. Мынау менің сол қолым. Бір, екі, үш. Бір, екі, үш. Бойға жинап көш. Бойға жинап көш. Кішкентай бүлдіршіндерге асыл қасиеттер мен құндылықтардың мағынасын мейлінше терең жеткізу үшін тәрбие сағаттары барысында ертегі немесе аңыз әңгімелер оқылады. Осындай мысалдар арқылы балалар сабақтың басты ойы мен мақсатын ұғынады. Бұл өзіміз тану пәнінде біздер табиғатты сүйу, өзіміз отанымызға деген сүйіспеншілігіміз, айналамызға қамқор бола білу, мейірімділік, барлығын жақсылыққа үйрету, соның ішінде мейірімділік рухани адамгершілік қасиетіміздің бірі ғой. Сол осы пән баланың бойына осы асыл қасиеттердің бәрін дарытады деп ойлаймын. Тағы бір басты шарт шығармашылық тапсырмалар. Бұл тәрбие сағатын түйіндеу үшін қажет. Сен сонды әдемі ғыз салғансын. Айта қош, кімді бейді? Сен қандай жануарды бейнеледің? Қандай жануарды? Кірпі, аю. Қайсы кірпің? Кемесе көрдің көмектесті? Қайда кірпі, қайсы? Я, мынау сенің кірпің, аю. Я, ол аю кеуі. Не айтып жатыр? Айтшы? Я, мен бөлгім келіп тұр. Ол аюға не үйретіп жатыр? Жақша олсын деп. Меруен, сен сүретін сондай әдемі. Енді мен бұлай сөйтіп саптырай, сен айта қош маған. Сен бұл суретте нені бейнеледің сен? Ағашқа жеміс салдым. Жеміс ағашы қандай әдемі, сондай мәуелі ағаш. Иә, тағы да не бар? Кірпі салдым. Иә, кірпі, иә. Бұл қандай кірпі болатын? Мейірімді кірпі болды. Мейірімді кірпі, иә. Тағы да бұл? Ақылды болды. Ақылды. Ол кімге көмектеседі? Қонжыққа көмектесті. Қалайша көмектесті? Оған жақсы болу дейретті. Сонымен қатар? Тәртіпті болу дейретті. Меруерт, сен ойынша осы жақсылық деген не? Ол ата-аналарымызға көмектесіп, достарымызбен жақсы ойнау. Өте жақсы. Дұрыс айтасын, сен жақсы баласың бұл солай ма? Я. Ал сен ол? Осы кірпіқсап, барлығына сен жақсыл болуды, мейірімді болуды үйретті жүрісің бе? Я. Өте жақсы. Ертегі дек, сен қай кейіпкерді белгіледің? Аю. Аюды салдың, е, бейнелеп, өте жақсы. Ал аю, нені жатып тұр? Ағашты. Ол қайда бара жатыр? Үйіне. Үйіне бара жатыр ба? Жақсы. Ал үйінде оны кім күтіп отыр еді, дейсіңде ма? Анасы. Және? Әкесі. Әкесі. Тағым бар еді жанұяда. Апасы. Иә. Атасы, әжесі. Дұрыс айтасың. Енді қонжық, баяғы қонжық болып бара жатыр ма? Жоқ әлде өзгерді ме? Өзгерді. Қалай өзгерді, айта қош? Бұл қандай қонжық болды енді? Жақсы қонжық болды. Сосын? Тәртіпті. Біздің жаңа салған суретіміз сонда әдемі шықты, е? Онда біздің кірпі де бар, қонжықта бар, бала бақша, қонжықтың үйі, е? Жеміс ағаштары. Ән айтып берейік жақсы ма? Адамға жем қосылар, кеше үлкейгені. Адамға да шыңдауға. Жаңа деңгейге көтерілген өзіміз тану пәнінің ендігі мақсаты жалпы білім беру бағдарламасындағы негізгі пәндермен ұштастырыла отырып, қазіргі ұрпақтың рухани азығын молайту.